Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен хворос дайындайтын боламын. Достар, осы рецепт бойынша мен бірнеше рет дайындап көрдім. Өте керемет дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Ең алдымен ыдысымызға 2 жұмыртқа және 2 сары уызын саламыз. Үстіне біраз қасық қант, шай қасықтың ұшымен ғана тұз және де 1 шай қасық яблочный уксус қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Енді қоспаларды қосып жақсылап араластырып болған соң, мөлшермен ұн қосып жұмсақ етіп қамыр етеміз. Қамырымызды дайын болғаннан кейін 10-15 минутқа жұмсартуға қоямыз. Дайын қамырды күлшелерге бөліп өте жұқа етіп жаямыз. Өте жұқа болған сайын хворосымыз әдемі болады. Жіңішке етіп дайындап кесіп аламыз. Сосын ағаш таяқшаға орап алып, жақсы қызып тұрған майға қуырып аламыз. Мінекей осылай ағашымызды айналдыра отырып, хворосымызды қуырып аламыз. Сарғайғаннан кейін екінші бетіне ауыстырамыз. Қатты қызартпай, сарғайып келе жатқанда ала береміз. Өйткені қамыр жұқа болғандықтан тез қуырылады. Осылай барлық хворостарымызды соңына дейін қуырып аламыз. Мінекей әп-әдемі қылып қуырып алдым. Енді бетіне қант ұнтағын сеуіп шығамын. Мінекей достар, раушангүл тәріздес керемет болып шықты. Осы рецепт бойынша сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Дәмі өте керемет, ауызда ериді. Сіздерге видео ұнаса, каналыма тіркеліп лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің каналымдағы басқа да түрлі рецепттерді қараңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.